Қарағандыда қызыл жалынға оранған ірі жиһаз дүкеніне от қасақана қойылыпты. Бейнебақылау камераларына түскен күдікті полиция қызметкерлерінің қолына бір аптадан кейін бірақ түсті. Түтінге тұншықпайтын газ тұтқыш киіп бензин тәрізді сұйықтық шашып жүрген азамат бейнебақылау камераларына шілденің 14-нен 15-не қараған түні түсіп қалған. Полиция қызметкерлері күдіктіні анықтағанымен оның кім екенін айтқысы жоқ. Ал күлге айналған жиһаз дүкенінің шығыны әзірге 70 миллион теңге. Арнайы құрылған комиссия келтірілген залалды санап үлгермегендіктен бұл сан әлі де өсуі мүмкін. Жиһаздардың жартысынан көбі түгі қалмай өртеніп кетсе, қалғанына күйіктің иісі сіңіп қалған. 350 шаршы метр жерді қасақана өртеген азаматқа қатысты сарап әлде жүргізілді. Бүгінгі таңда күдікті қолға түсті, оған бұлтартпау шарасы ретінде қамауға алынды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.